Алматы облысы Ақсу ауданы Алтынарық ауылы Қаракемер орта мектебі мектепке дейінгі шағын орталығы мен коммуналдық мемлекеттік мекемесінің көркем еңбек пәнінің мұғалімі Саябаева Нұргүл Қалихановна. 1 сынып көркем еңбек 4 бөлім тағам және сусын. Сабақтың тақырыбы тағам мен сусынның алатын орны. Осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаты нақты материалдар мен техникалардың негізінде өз идеялар мен сезімдерін шығармашылық деңгейде ұсыну. Ал балалар, сен сергек әрі денің сау болу үшін дұрыс тамақтану керек. Денсаулыққа зияны жоқ тағамдарды пайдалануың тиіс. Сендерге сұрақ жауап тапсырма. 1. Фотоиллюстрацияны қарап шық. Жемістер мен көкөністерді ата. Тағы қандай пайдалы тағамдарды білесің? Өзің жақсы көретін пайдалы тағамдарды ата. Өзің жақсы көретін, алайда оның ағзаңа зияны екенін білетін тағамдар бар ма? Ал балалар, ас адамның арқауы. Тиімді тамақтану денсаулық үшін маңызы зор. Ет, балық, ұн, сүт тағамдарының әрқайсының орны бөлек. Сонымен қатар жеміс-жидектерді көбірек жеген жөн. Олардың құрамында адам денсаулығына қажетті дәрумендер өте көп. Ал балалар, жемістер мен көкөністерді атайық. Жемістер бөлек, көкөністер бөлек екен. Жемістерге алма, жүзім, банан жатады екені, ал көкөніске қияр, қызанақ, сәбіз, тағы не жатады? Дұрыс айтасыңдар, қызылша жатады. Ал балалар, жемістер мен көкөністердің түстерін атайық. Жемістерде қандай түстер бар? Қызыл, сары. Иә, дұрыс айтасыңдар. Көкөністерде дұрыс, жасыл түстері де бар екені көбірек. Ал балалар, қызыл, сары, қызғылт сары және күлгін түсті жемістерді атадық. Енді 99 беттегі суретке қарасаңдар, көкөністердің пішіні бойынша орналастыр деп тұр. Ал балалар, көкөністер пішіні бойынша орналастырайық. Ал балалар, бүгінгі сабақтарың жақсы өтті. Аман есен болыңдар, сау болыңдар.